Астана – Қазақстандағы құрылыс саласы ең дамыған қала. Жалпы елдегі құрылыс саласының барлық заманауи жаңа технологиялары ең алдымен осы Астанада жүзеге асырылады. Тұрғын үй салу комбинаттары, күн сәулесінен қуат алатын панельдер және тағысының тағылары елорда көшелерінде орын тапқан. Сондай-ақ мұнда жасыл технология бойынша салынатын тұрғын үй бой көтермек. Астана Қазақстанның 25 жылдық тәуелсіздігінің басты жетістігі. Армысыздар, эфирде құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев. Бүгінгі хабарымыз еліміздің тәуелсіздік жылдарындағы құрылыс саласының дамуы жайлы. Қазақстан посткеңестік кеңістіктің өзге де мемлекеттері сияқты ұзақ уақыт бойы кеңес одағының құрылыс нормалары мен талаптары бойынша өмір сүрді. Еліміздің әлеуметтік маңызды саласына қатысты жеке заңы тәуелсіздік алғаннан кейін шықты. Бүгінгі нормалар құрылыс саласында пайда болатын жаңа технологиялармен бірге дамып келеді. Біздегі тәртіп Еуразиялық экономикалық одақ бойынша көрші мемлекеттердің ережелерімен, еуропалық стандарттармен салыстырылып, үнемі толықтырылып отырады. Для того, чтобы открыть Қазақстанға инвестицияларды барынша көп тарту мақсатында елімізді еуроодақ мемлекеттермен жақындастыру бойынша шаралар қолға алынған. Осы орайда құрылыстағы техникалық реттеу жүйесін реформалау барысында еурокодтарға жол ашылды. Яғни еуропалық нормалар біздің ел аумағында да енді. Сондай-ақ қазақстандық құрылыс нормалары еуразиялық экономикалық одақ талаптарына бейімделе бастады. Егер мемлекеттердің ережелері бірдей болса, нарықтағы көптеген мәселелердің шешімі табылып, мүмкіндіктер арта түсетіні белгілі. Осы жылы қазан айында үлескерлердің құқығын қорғайтын заңның күшіне енуі, ол заң шеңберінде көптеген құрылыс компаниялары өзінің міндетін орындай алмаса, ол нарықтан кету мүмкін деген ойымыз бар. Себебі үлескерлердің үлесінің қорғайтын кепілдік қоры ашылады. Және де осы заңнама бойынша екінші деңгейлі банктер арқылы құрылысты жасау және салынатын нысанның қаңқасын сол үлескерлердің ақшасын сіз өзінің жеке ақшаларына тұрғызу көзделген. Жаңа технологиялардың біздің тұрмысымызда алатын орны ерекше. Мәселен, ғимаратты жылыту үшін бұрынғы шыны мақталардың қолданылмауына 10 жылдың жүзі болды. Ал кейін ұмыт болған механизмдер жанданып, жаңа күйінде жаңғырып қайта қолданысқа енуде. Мысалы, тұрғын үй салу комбинаттары біртінде белдегі құрылыс нарығына қосылып келеді. Қазіргі таңда жылытқыш материалдардың көбеюі де, пеноплекс сияқты жылытқыш гидроизоляцияның түрлері, тағы да соны айтып кететін жаңа технологияға қаңқалы технология десек болады. Нысандардың сыртқы келбеттерін әрлеуге арналған шыны фибербетонды бұйымдар тағы да сол сияқтылар. Бүгінде Қазақстанда тікелей құрылыс саласына қатысты бірнеше ірі мемлекеттік бағдарламалар жұмыс істеп келеді. Қолжетімді баспана жобасы бойынша елде көптеген баспаналар бой көтерген. Ал тұрғын үй салу комбинаттарының жаңғыруы аймақтарды дамыту бағдарламасының аясында орын алды. Оның арқасында көпқабатты тұрғын үйлерді салуға қажетті барлық құрылыс материалдарын бір жерде өндіруге мүмкіндік бар. Айта кетерлігі, бұл жұмыстар кез келген ауа райында қысы жазы жүргізіле береді. Бүгінде көптеген ірі құрылыс компаниялары осы механизм бойынша баспана салуды көздеп отыр. Өйткені, біріншіден бұл өте тиімді жоба. Құрылысқа қажетті барлық заттар мен материалдарды бір-ақ жерден әкелуге болады. Екіншіден, мұндай баспаналардың өзіндік құны қарапайым нысандарға қарағанда әлдеқайда төмен, яғни тұтынушыға саудаланатын пәтер құны да арзан болады. Бүгінде құрылыс саласындағы жаңашылдықтардың бірі индустриалды тұрғын үй салу комбинаттарының жаңғыруы. 2015 жылы Қарағандыда темірбетон бұйымдарын өндіретін зауыт іске қосылды. Ал биыл Астанада тұрғын үй комбинаты салатын алғашқы баспана кешенін бой көтермек. Аймақтарда тұрғын үй салу комбинаттарының арқасында толықтай шағын аудандар құрылуда. Сонау 50-ші жылдары салынған, ал бүгінде апатты деп танылған үйлердің орнында жаңа баспаналар бой көтеруде. 2015 жылы Павлодар қаласында тұрғын үй салу комбинаты ашылды. Бүгінде зауытта 9 қабатты 2 баспананың құрылысы жүріп жатыр. Нысандар тапсырылуға дайын десек те болады. Жоспар бойынша бірінші үй тамыз айының 30-ында тұрғындардың игілігіне берілсе, екінші баспана қыркүйек айында тапсырылады. Құрылыстың мұндай әдісі елдегі нарықтың дамуына әкелетіні сөзсіз. Сондай-ақ комбинат жұмысының арқасында құрылыс материалдарының отандық өндірісі арта түседі.
Мысалы, Павлодар қаласындағы осындай зауыт құрылысқа қажетті заттардың 90% өндіреді. Оның үстіне 120 адамды жұмыспен қамтып отыр. На этом объекте каркас монолитный. Мына нысанның қаңқасы темірбетоннан жасалған, ал іші газоблокпен қаланған. Мұнда Ақтөбе зауытының өнімін қолдандық, ал кірпіш өзіміздікі. Ішкі қабырғалар павлодарлық силикатты кірпішпен қаланды. Құрылыста қолданылған материалдардың барлығы дерлік жергілікті өнім. Сарыарқа деп аталатын бұл үй шағын аудандағы алғашқы нысан. Бұрын бұл жерде екі қабатты бес үй болған. Олар апатты деп танылып, бұзылды. Енді осы орында 12 қабатты 132 пәтерлі жалпы аумағы 7000 шаршы метр болатын баспана бой көтеруде. Тұрғын үй салу комбинаттары қайта жанданғалы бері елде мыңдаған жаңа жұмыс орындары пайда болды. Әсіресе, аймақтардағы тұрғындар екі қолға бір күрек тауып пайда көріп отыр. Ал Көкшетау қаласындағы баспана салу комбинаты бүгінде темірбетон бұйымдарының ішкі сұранысын толық қамтамасыз етуге қауқарлы. Үй бөлшегін шығарамыз. Апалыққа жинаймыз, қарқасын бөлейміз. Бәрін үстелімізді жинап, дайындап, бұдың бірақ қиямыз. Панел шығарамыз, дайын үй болып шығады. Бұнда бәрі қағаз бойынша ғой, қағаз бойынша оқу керек, чертежді білу керек. Чертежді оқып, сол чертежбен жинаймыз. Бірінші астыңғы сеткаға байланады, бетон құйғаннан кейін үстіне пенопласт салынады. Құрылыс саласы жыл сайын мыңдаған адамды жұмыспен қамтып отыр. Яғни ондаған мың отбасы осы саладағы қызметінен нәпақасын тауып отыр. Нақтырақ айтсақ, бүгінде елдегі құрылыс нысандарында 163 мыңнан астам адам жұмыс істеуде. Ал олардың еңбектерінің өнімділігі бір құрылысшыға 3 миллион теңгеден келеді екен. Шарықтау кезеңіне көз жүгіртсек, ол мысалға біздің Қазақстанда 2004-2005 жылдарды айтсақ болады. Себебі сол жылдар құрылыс нысандары көбейіп, тұрғын үй бағалары шарықтап кеткен кезең болды. Бірақ бәріңізге белгілі, 2008 жылғы экономикалық дағдарысқа байланысты көптеген құрылыс компаниялары өз міндеттерін орындай алмай, үлескерлер алдында елімізде көптеген нысандар аяқталмай, соның салдарынан көптеген үлескерлер үйлерін уақытында ала алмады. Осы жағдайға байланысты өздеріңіз білетіндей мемлекетіміз араласып, үкімет тарапынан құрылыс компанияларына қолдау көрсетіліп, көптеген құрылыс нысандары аяқталып, тұрғындар үйлеріне қол жеткізді. 2016 жылдың 1-ші 90-ында құрылыстағы өндірістің тиімділігі 23%-ға жеткен. Әзірге бұл ел тарихындағы ең жоғарғы көрсеткіш. Ал саладағы өндіріс көлемі жыл басында 835 миллиард теңге болған. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 55%-ға көп. Жалпы ішкі өнімдегі құрылыстың үлесі былтыр 7% болса, биыл 9%-ға дейін өскен. Сарапшылардың болжамы бойынша нарықтағы жағдай кезең-кезең бойынша айналып орнына келеді. Мәселен, 2014-2015 жылдары баспаналардың құрылысы бәсеңдеген болатын. Ал 2017 жылы құрылыс науқаны 2013 жылдағыдай жоғары болу тиіс. Қазақстанның заманауи құрылысы осы саланың әлемдік стандарттарына бейімделуде. Осы орайда Астанада болашақ энергиясы тақырыбында өтетін алдағы Экспо 2017 халықаралық көрмесі аясында жасыл технологиялар қолданылған ғимараттар бой көтеруде. Қазақстанның құрылыс компаниялары осы механизм бойынша Экспо нысандарын салумен белсенді айналысып жатыр. Мысалы, келесі жылы Елордада жасыл технология талаптары бойынша елдегі ең ірі сауда ойын-сауық орталығы есігін айқара ашпақ. Астананың солтүстік жағалауында құрылыс нысандарына берілетін ең жоғарғы лид стандартына сай болатын алғашқы тұрғын үй кешені салынуда. Экологиялық ережелерге сай баспана америкалық құрылыс талаптарына жауап беруі тиіс. Жалпы тәуелсіздіктің 25 жылы құрылыс саласына қарқын қосып дамуға мүмкіндік берген уақыт болды. Ширек ғасыр аралығында біз қонақтарымызды таң қалдыратын ерекше ғимараттарды салып үйрендік. Нысандар тек сәулет жағынан ғана емес, құрылыстың сапасымен де ерекшеленеді. Эфирде болған құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев хабарымыздың электрондық нұсқасын 24 кезет сайтынан көре аласыздар. Келесі жүздескенше.